Солтүстік Қазақстан облысында 19-шы ғасырда салынған мешіт бар. Талай тепкішектен өткен нысан енді қайта жаңғыртылып жатыр. Құлшылық орнының іргетасы бекітіліп, шатыры жөнделеді. Ең бастысы мамандар көне нысанның бастапқы сәулетін өзгертпеуге бекінген. Самат Қайырденұлын тыңдайық. Ресми деректерге сүйенсек, мешіт 1857 жылы пайдалануға берілген, ол жергілікті тұрғындардың өтінішімен салыныпты. Бір жарым ғасырдан астам тарихы бар ғимарат қазір қайта жаңғыртылып жатыр. Аталған мешіт сол кездері кәсіпкерлердің көмегімен тұрғызылған, артынша оның жанынан медресе ашылыпты. Ал оның құрылысын Дәулеткелдиев деген көпес өз мойнына алған. Бірақ өткен ғасырдың 30-шы жылдары солақай саясаттың кесірінен өңірдегі барлық мешіт жабылып қалған. 19-шы ғасырда Петропавлда 9 мешіт болған, бұл ғибадатхана 4-ші болып тұрғызылған екен. Алайда 1930 жылдары олардың есіктеріне жаппай құлы біліне бастады. Сол кезде бұл мешіт жергілікті зауыттың қоймасына айналған. Оның бүгінгі күнге дейін сақталып қалуының сыры осында жатыр. Архив 2025 бағдарламасы аясында көне мешіттің тарихына байланысты маңызды құжаттар ресейден табылды. Мамандар бұл қағаздарды жинастыруға 5 жыл уақыт кеткенін айтады. Біз Санкт-Петербург қаласындағы тарих архивіне, одан кейін Орынбор, Уфа, Башқұртстан архивтеріне, Омбы, мынау Томск архивтеріне баян сұраулар жіберген болатынбыз. Уфа қаласындағы Башқұртстанның мемлекеттік архивінен қара отырып, онда 1895 жылы бұл мешіттің имамы Хафиз Абдрашидов деген кісі болғанын көреміз. Сосын 600-ге жуық мұсылмандар сол мешітке тіркелген екен. Көненің көзіндей болған тарихи нысанды қайта жаңғыртуға 400 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалмақ. Ең бастысы ғимараттың бастапқы кейпі сақталады. Енді бұда ешқандай өзгеріс енгізбейміз. Әйнектері, есіктері осы қалпында қалады. 2 ғасыр болған ғой бұл мұражайға. Соның іргетасы шіріп сол қиындық туып жатыр. Бірақ сол мен арматура мен қайтадан қалпына келтіріп жатырмыз. Құрылыс жұмыстары қыркүйек айында аяқталуы тиіс, яғни ол кезде мешіт ислам мәдениетінің музейі болып қайта ашылмақ. Самат Қайырденұлы, Руслан Әлиев, Петропавл, Хабар 24.